ата бабамыз армандап, халқы өздерің армандаған егемендікті енді алған кезде, қазір соны қолдан тағы да беріп қойғалып отырмыз жалпы. Ал енді өткен заманды өздерің жақсы білесіздер, көздеріңіз ашық. Совет үкіметінің уақытында қандай болды? Жалпы біздің рухани дүниеміз қандай күйзеліске түсті? Түсті, оны өздерің білесіңдер, оны айтудың қажеті жоқ деп мен ойлаймын. Ал енді мысалы сенім, мына евразиялық мына сенімге келетін болсақ, бұның ешқандай сенетінде, бұны қолдайтында, бұның ісі жалпы парасаты жоқ нәрсе, ол белгілі, ол тарихта болған Әбілқайыр хан уақытында Ресей патшасымен қосылды, қол қойылды. Хан бола тұрып, ақымақ емес қой, ел басқарған хан. Ол өзінің условиясын, мысалы, патшаның алдына жазды. Келсеміз, бірге өмір сүреміз, бірақ мынандай-мынандай условиялар мен жақтан, патша үкіметі сен жақтан деп қол қойылған. Дұрыс па? Бірақ соған қарамай, бәрі жақсы болады, бәрі күшті болады депті, артынан жаңа қол қойылғанның бәрін бейді. Бүгін өз айтты ғой, сәрттерге замачу дейді ме, баяғы сөйледі ғой. Лақтырып тастайым, қағаз қой деген сияқты әңгіме айтады. Бұл не деген сол, империя психологиясы әлгінге дейін қалмаған деген сөз. Мысалы, орыс өкіметінің, Ресей мемлекетінің. Сондықтан сол кезде де, мысалы, Әбілқайыр ханды алдап соғып, мысалы, содан кейін бекіністер сала бастады ақырын. Қара шекпендерін жібере бастады. Ақырын мылтықпен келді, зеңбірекпен келді де, ақыр Қазақстан территориясын біраз ақырын жаулап ала бастады, колония сала бастады. Бұл бір этап па? Басымыздан өтті. Екінші этап, мысалы, өздерің ортасында талай нәрселер бар, мен оны айтпай-ақ қояйын. Бірақ бір белгілі, өздерің көздерің көрген белгілі, мына Силина кезінде. Мысалы, осы бес облысты қос деген кезде Шаяхмет қарсы шықты Жұмабайда. Қонаевтар бар, болмайды, неше түрлі ғылыми дәлелдермен келтіріп, бес облысты алып қалды да, бірақ енді халыққа қандай әрекет жасау керек. Бұл да Селинаны ойлап тапты да, Селина жасаймыз, егін егеміз, қазақты жалпы қарық қыламыз депті, осыны сылтау өтіп, тағы да өзінің переселендерін осы солтүстік өңірге жинады. Арты Верниға дейін кетіп қалды, яғни Алматыға дейін кетті. Көрдің бе міне? Яғни тағы осындай тарихта қазақтың басынан өткен оқиғалар міне тағы да соны қайталанайын деп отыр. Яғни тарих қайталанады деген дұрыс. Яғни қазіргі егер де осыған қол қойылып сөйтетін болса, біз экономикамыз көтеріледі дейді. Расында да экономикамыз көтерілуі мүмкін. Бірақ біздің болмысымыз, тәуелсіздігіміз, рухани дүниеміздің бәрі құрдымға кетеді. Яғни біздің тек қана мордамыз ғана қалады да, қалғандарымыздың бәрі күл болады.